Вызовка. Вызовка постановлюсь. Вот, Ну, Рига, хайтек, что будет, хочешь, не надо сон. Сыз наты жөніңіз кім? Ода сені көрсетесіз ба? Сіз бізге кеп тиісіп атсыз ба? Ана кісін жібердіңіз ғой қазір. Құжатыңызды көрсетіңізші. Не құжат көрсетемін бірақ өзі? Сіз жаңағы полиция қызметкерімін дедіңіз ғой? Демалып жүрген Қазақстан Республикасының азаматымын. Не аманы полиция шақырып атсыз жүр деп? Уважаемые Европарламента, евродепутаты, я хочу сообщить, что у нас в Чимкенте, а именно в Казахстане, идут преследования мирных жителей. Мы сегодня Чимкент, города Чимкента исправляли, но однако вот полиция нас не это, нас преследует. Сегодня 19.06.2020 год. Прошу нам официальную санкцию этому полицейскому. Этому и начальству этому полицейскому официальные санкции прошу. Потому что они нас постоянно преследуют. Имейте в виду, вот сейчас с 10 нас это гонят с нашего парка. Нурика, не у нас хочешь кетки? Мы сейчас вот тогда. Вот полицейский лар. Вот полицейский. Преследуют. В парках преследуют. Прикинь. Парк терде. Худало у вас стал вар. Час. Атынгым? Атынгым? Нургали. А? Нургали. Нургали? Фамилия? Фамилия у нас? Біз барымыз дедің ғой, біргеміз дедің ғой. Мен Аштайып Жанмұратпын. Я білемін Аштайып, көріп тұрамын. Иә? Болыпты онда? Нұрғали болады. Қай жерденсің? Мен Ленгір жақтамын. Ленгірің қайдан? Бейнеткеш. Бейнеткеш? Мен ұзын аттан екен білесің ғой? Білемін. Ұзын аттамын мен. Келеңгіске? Давай онда. Ленгірске нас. Біссең бе? Телефон жазып бересің ба? Жоқ, Ленгірске басқа чатбар. Жазып қой мына брат. Чат жоқ менде, мен өзім жазамын. Мен қандай сені айтайын. Все, құрметті көрермендер, біз бүгін Чимкентте қала күнін атап өттік. Рахмет бәрін. Бәрі тамаша болды. Кенжебек Ермұрзаев, осы жерде ат салысып жүрсеңіз болады ғой, ел азаматысыз. Былайша грубо айтқанда құйрықты бұтқа қысып отырсыз. Телефоннан қарап. Кенжик Шокеев мырза, сізге айтамын. Менің коллегам ол Кенжик деген. Соған еркін айта аламын. Себебі ол менен талай рет талай жұмыста нан бөлісіп жегенбіз бірге. Жаңағы не ағамыз. Бірге істегенбіз, құрметті достар. Мына көрерменін ұрысып тастады деп демеңіздер. Міне мына көрдіңіз ба, мына қыр соңымыздан қалмай мына полицейде өзінше не қылып жүр жаңағы. Осы жерде жүрсеңіздер болады ғой, сосын мына осы жерде мына халықпен бірге болсаңыздар. Халық хочет свободы. Міне белсенділерге байланысты міне мына даже светті өшіріп қойып жатыр да жаңағы осылар жаңағы қараңғыда отырсыншы деп. Сіздер дұрыс түсініңіздер, бұл билік бізді қараңғыда отырсын, жаңалық қалдыру біздің құқықтарымызды жан жақты таптап жатыр. Сіздер ана бұл биліктің құрметті халайық. Бұл биліктің құрығынан біз ешқайсымыз құтыла алмаймыз. Бұл биліктің құрығы өте ұзын. Мысал үшін Арыста солай құрығына ілінді, жарыс жасап табиғи апат дей салды. Кеше Мақтааралда да 5-6 ауылымыз су алып, оны да табиғи апатқа салып, жаңағы тиісті. Бұл саясат бәрі, түсінесіздер ма? Жалақы ол саясат, медицина саясат. Сіз осы белсенділерге болысып жүріңіздер, себебі біз сіздердің болашақтарыңызға, сіздердің балдарыңызға тегін медицина, тегін жоғарғы оқу орны. Білесіздер ғой қазір, жоғарғы оқу қазір 500 мыңнан миллионға шейін. Сіздерге керек болса ол платный оқытып, жаңағы олардан клянч істетіп, жаңағы папрач істетіп, олардың жаңағы прощать сұранып, солардың гранттарына да. Неге қандай грант, олардың хақысыға, қандай хақысы бар бізге жаңағы есептеп беретін грантты да. Мен балдарым өсіп келатыр мысалы да, мен балдарымның ертең олардың ақылы медицина алғанын қаламаймын. Жоғарғы оқу орнын платный жаңағы ақы төлеп оқығанын қаламаймын, және де сіздердің де балдарыңызды қаламаймын. Мен көп
енді айтатын жаңағыдай байбачалар деймін ғой, мысалы үшінше байбачалар ойлайтын жар, қазір мен өзім жағдайымен бір жаңағыдай бір финансовый жағдаймен или жаңа басқа да бір жағдайлармен құтылып кетемін деп. Кешіріңіздер, біз бәріміз бір самолеттамыз, құрметті халық, бір самолеттамыз бәріміз. Значит, самолетта, түсінесіздер ма, штурман дейді ғой, былайша айтқанда самолетта, летчик, жаңағы пилот, ол бізді жаңағы жарға айдап келе жатыр, былайша айтқанда. И сол самолет ішінде сол байбатша да бар, бізде бармыз, қарапайым адам да бар, бәріміз бармыз. Солай түсіну керек, құрметті халық, айналайын. Мен сұранам сіздердің оянуларыңызды, мен даже талап етем сіздердің оянуларыңызды. Себебі біз мынандай, бұл билік бізге жақсы болашақ, демократия, шынайы демократия бермейді. Көріп тұрсыздар, мына қудалау полиция қызметкерлерін, осы полиция қызметкер силовиктерді айтам да, осы шетелге көшіп кетпейді осы силовиктердің бәрі. Амал жоқ, түсінеді, жалақысы бар 200 мың 500 мың арасында. Елбасының айтуы бойынша жаңағыдай, ол дұрыс емес жаңағыдай. Жалақы үшін жаңағы осындай заңсыз әрекеттерге барып, көріп атыстар мысал үшін. Соттарды да мысал үшін, сол соттарды халық сайласа, біз сайласақ, яғни да, олар әділ шешім шығарар еді. 2 жыл сайын, 3 жыл сайын біз сайласақ соларды, олар біздің халықты, яғни халықты ойлар еді. Ал қазір оларды білесіздер, алжыған бір кісілер тағайындайды. Кәрі құртаңдар тағайындайды, тағайындаған адамдар түсінесіздер кімге жұмыс істейтінін. Әрине тағайындаған адамға жұмыс істейді. Сол үшін біз тағайындамауымыз керек, біз халық сайлауымыз керек әділ жолмен. Жаңа әлеуметтік желіде көріп отырсыздар ғой, бюллетендерді пачкілеп сап жатыр мұғалімдер. Мысалы үшін мен оны бір ойдан алып неғып жатқан жоқпын, бәріміз көзіміз ашық, көкірегіміз ояу ғой, немқұрайлы қарамаңыздар. Мынау біздің бәріміздің тағдырымыз бір тағдырымыз. Біз сол Шымкент облысының әкімін сайласақ болмай ма, мысалы үшін білесіздер соңғы 2 жылда нешеуін ауыстырып тастады тағайындап. Біз сонда не при делахпыз ба, сонда сол әкімді жаңағыдай тағайындап қоя беретін. Мен мынау уже надоел болған полиция, сол ол таға неге әкімге бай жаңа не болатын бәрі қарасты да жаңағыдай. Біз әкімді сайлауымыз керек, құрметті Шымкент халқы, түсінесіздер ма, сайлауымыз керек. И соған біз бәріміз атсалысуымыз керек. Жоқ, такси емес. Сондай халқымда мен, ол көп заңсыздықтарды көріп атыстар, ол маяхата скраю деп ол отыра берген болмайды ол бізге. Дұрыс түсініңіздер, біз азаматпыз ғой, елдің азаматымыз, елдің азаматшасымыз. Міне бүгін жаңағы прямой түсіріп жатыр, мына светті өшіріп қойып, бір түрлі себептермен жаңағыдай қыспаушылық, әйтеуір кішкентай бір не ғой, аңдушылық, әйтеуір ойына келе ме апарып соттай салады, ойына келе ме жаңағыдай не жүр сүйреп кетіп салады, ойына келе ме сөйтіп салады. Подождите, я тоже. Меня тоже попросите, пожалуйста. О, балдарға берсеңші. Айжан, кел. Бұл Гүлжан, мына прокуратура, мынау Гүлжан остановкасы. Сүйретке түсіп алайық қазір халық. Ой, анандай екен, мынандай екен дейді мысалы үшін. Кеше жаңағыдай міне аяқ киімімді тартып алып қойды деп жатыр жаңағыдай. Ол қазір мен не